Блогер ретінде таниды, бірақ та мен хореографпын, мен мотиватор, мен әншім, мен сазгерім да мысалы. Ақшасын оңды-солды шашып, қымбат көліктердің түр-түрін мініп, хайп пен хейттің ортасында жүрген блогер қазір қайда? 180 градус өзгерген Ильяс деп айтамын. Кезінде маған ой сухой блатной дегенге де ренжитін. Қазір мен өзім ойындаймын, кезде сухой блатной болған. Ильяс, сәлем. Сәлеметсіздер ме, қалдарыңыз қалай? Пачка ақша, әдемі өмір, оған алданбаңыздар. Слушай, на улице убивают, грабят, вы что-то делаете? Мал адаммен тең болып кеттім. Менде әлі күнге дейін как будто артынан біреу аңдып жүретін сияқты. Бір тиын ақша жоқ, холодильникта не нан жоқ, су да жоқ ішетін. Бұрынғы Ильяс болса айтпаушы едім бұның барлығын. Зависимость уже стала проблемой национального масштаба. Об этом заявляют депутаты Мажилиса. Нередко люди проигрывают на ставках последние сбережения. Новые подробности в деле об убийстве женщины и двоих детей в Алматинской области. Предполагаемого убийцу задержали. Оказалось, подозреваемый был заядлым игроком, частым гостем игрового клуба. Көтеріп отырған мәселе біздің болашағымызға тікелей қатысты. Бас прокуратурасының деректеріне сәйкес 2022 жылы 157 мыңнан астам қылмыстық құқық бұзушылық жасаған. Оның 20% немесе 31 мыңнан астамы құмар ойындары негізінде жасалған. Құмар ойынның құрығына іліккендердің қатарында блогер Ильяс Бордатханов та бар. Оңай олжа іздеген ол құмар ойын арқылы елді кезінде еліткен еді. Бір жылдары ақшасын оңды-солды шашып, қымбат көліктердің түр-түрін мініп, хайп пен хейттің ортасында жүрген блогер қазір қайда, немен айналысып жүр? Миллиондаған қарызға кіргені рас па? Ал блогердің жарнамасына сеніп, алданып өмірі тозаққа айналғандардың жай-күйін бүгін айтамыз. Жалпы өзіңіз туралы таныстырсаңыз, қай жақтың тумасысыз? Мен енді Атыраудың тумасымын, Қызылқоға деген жерінен. 90 жыл дүниеге келгенмін. Әке-шешем бар, отбасым бар, 4 бала шағам. Ешкім ешқандай игроман олай ойламайды негізі. Мен өмірім соңы осылай болады екен, жаман болады. Өзім блогерлықты осыдан 8 жыл бұрын бастаған болатын, жасым ол кезде 20-да болды. И сол кезде бір тенденция болды да, Қазақстанда жалпы осы онлайн казино, ставка ойындарын жарнамалау, соны жүргізу бір модаға айнала бастады. Өйткені көптеген блогерлар сонымен айналысып жүрді. И мен де өзім қызығушылық танытып, неге бастап көрмеске деп ойладым да. Өйткені оның алдында, яғни блогерлықтың алдында өзім мектеп кезінен жалпы бұл дүние басталды. Үлкен сыныптардағы балаларға еліктеу, және өзінің сыныптастарын ойнайды, соның барлығын қарап, енді ол кезде мектепте көп ақша да жоқ қой, 200 теңге, 300 теңге әке-шешелеріміз береді. Сол кезде сол ақшаны қойып, алғашқы 30-тарды көрген кезде уже 200, енді ойлаңыз, бір 7-ші класс оқитын бала 200 теңге қойды да 1000 теңге, 1500 теңге өтеді. И уже әрине жеңіл ақша болғаннан кейін күнделікті бұл өмірдің бір қалпына кіріп кетеді. Сөйтіп жүрген кезде өзім уже түсінбей қалдым. Осы ставка арқылы бір ақша жасап жүргенімді. Сонымен блогер болдым, блогер болып өзім телеграм каналымды аштым, жарнамалап бастадым. И өте жақсы жүре бастаған кезде маған басқа онлайн казино платформалары, букмекерлік кеңселер ұсыныс тастай бастады. Саған осындай да осындай ақша төлесек, бізді жарнамаласан, біздің сайтты жарнамаласан деген секілді. Ең басында мен 21 жасында болған кезде бір аптаға маған 100 000 теңге береді ғой. И ол кезден жас балаға бір апта 100 000 теңге, да вы что деген ой келеді да, болды, давайте дальше жұмыс жасайық деп жұмыс бастағаннан кейін уже толықтай енгеннен кейін пиковый кезде менің апталық доходым 3,5 миллион теңге болды. Әлі есімде, әрбір вторник күн кешкі сағат 5-те уведомление келіп тұрады ғой, короче, пополнение 3,5 миллион теңге деп. Сонымен осы дүниеге толықтай қызығып, уже өзім басымен кіріп кеттім. Сол 3,5 миллион теңгені аламын да өзім ставка қоямын. Сонымен ең басында жақсы болып жүрген бәрі. Джип алдым, Land Cruiser 200, алтындар. Енді сол инстаграмда көрсеткен дүниелердің барлығын енді ойлаңыз. Иә, 4 аптада, енді мысалы бір айда 4 апта болса, айына менде доход сол кезде 10 миллион плюс-минус болды. Баюды ойлайды ғой, тезірек ақша табу, үй алу, машина алу деген сияқты, хотя қарызынан құтылу деген сияқты. Сіздікі сонда қосымша табыс болады дегенде басталды ғой. Қосымша табыс, ол да бір вариант сондай. Аптасына 1 рет салам, шығарып алам, сосын ойнамайым. Ақшамды жаратам,
тағы салам, ұтам, солай жүрдім. Бір 3-4 ай шығар целый ұтып жүргенім. Содан кейін басталды, жайлап ақшаларым кете бастады, азая бастады. Содан жаңа өзімнің бір машинаға деп жинақ болған ақшам болған, сол 2013-терде ме, 14-те ме? Почти 980 миллион ақшам болған. Соны салдым. Содан кейін уже болды, кредиттер басталды. Кредиттен кредит, өзіме кредит бермейтіндей жағдай болды. Содан кейін басқаларға алдырту, қарыз деген сияқты. Ол бәрінің этаптары бар оның. Өзім толықтай кіріп кеткенім түсінбей қалдым. Машинамды саттым, Land Cruiser'ды сол. И уже әрбір азартникта мынандай дүние болады да, өзін ұтылған ақшасын қайттым қою орнына. Мысалы, мен 1 миллион теңге ұтылсам, болды, келесі уже мен ойларым сол 1 миллион теңгені қалай да болсын орнына толтыру. Қаншаға кірдіңіз? Сөйтіп 200 теңгем кетті, 15 миллион алтындарым ломбардқа кетті, ол бір где-то бір 5-6 миллион. Былай наличка ақшалары бар, сонымен еще ол ақшаларым бәрі бітті ғой менде ол кезде. Бірақ та игроманның көпшілігінің несі, поведениелер жаңа бір дейді, ол қанша ұтса да шығармайды ақшаны. Потому что оған аз, постоянно аз. Миллион шығар, 10 миллион шығар, аз. Постоянно аз. Ең соңында. Одан көп табам, одан көп табам деп ойлайды ғой. Көп потолок 100 миллион ұтса да, ол миллион доллар деп армандап кетеді. Солай түсетті. Солай ұтқанды да, ұтылғанды да бәрін қосып есептетті. Енді сол кезде примерно 300-400 миллиондай ақша болды. Лучше білгенше өліп қалайын, осылай қарабет болғанша өлейін. Мен типа жер басып жүруге лайықты емеспін деген сияқты. Енді шайтани ойлар ғой. Сондай дата сондайға дейін бардым да мен. Өз-өзіме жаңағыдай қол жұмсауға дейін ойланып отыратынмын таңға дейін. Жалпы игромандар осы чувство дейді, сезім. Өз-өзін кінәлау өте биік тұрады да. Осы кезге дейін ренжітеді, адамды жылатады, ешкім үмітін ақтамайды, дұрыс күйеу бола алмайды, бала бола алмайды деген сияқты. Соның бәрін өзіне тартып, былайынша айтқанда енді жертваның рөлі ғой. Сізге ешкім сенбей қалған кездер болды ма жалпы? Достарыңыз сізден бас тартып, уже анадан бір қарыз сұрайсыз, мынадан бір қарыз сұрайсыз. Ең соңында өзіңіз ғана қалған. Ол енді постоянно. Постоянно. Бір аласың, қарызды бір алам, қарыз сұрап алам, оны беруім. Мысалға, біреуден алып берсем де, оған беруім керек, потому что мен келесіде ол адамнан больше сұраймын. Ол енді кез келген игроманның басында солай тұрады. Типа доверие кіру керек деген сияқты. Уже дос балаларымды алдай бастадым. Брат, мына жерде бір жұмыс шығып тұр. 1 миллион теңге керек болып тұр. Мен одан ақша жасап, саған 1 миллион 200 мың қайтарып беремін деген сияқты уже алдаулар да кете бастады. Әке-шешемді 1-2 рет алдаған болды. Қалай бар солай айтайын. Енді өткен дүние өтті ғой. Бұрынғы елас болса айтпаушы едім бұның барлығын. Өйткені ұяласың, ал қазір мен керісінше неге айтып отырмын? Осының барлығына мүмкін бір түйін жасар. Мысалы, үлкен бір мұхитқа қойып, бір тамшы да болсын, өзім бір үлесім тигізейін деп, қазақтың бауырларыма, қарындастарыма ондай дүниеге қызықпаңыздар. Сонымен алдап түксіз қалдым. Не достарым жоқ, не уже туысқандардың беттеріне қарай алмайсың, не әке-шешеммен сөйлесе алмайсың. Сонымен бөлек шығып кетіп қалдым. Өйткені уже изгой дейді ғой, сонда өкіп кеттім. Уже бір жағынан мына жақта ақшаларым бар күйіп кеткен, мына жағына уже әке-шешеммен қарым-қатынаста. И не істерін білмей кетесің ғой, уже күніне 2 сағат, 1 сағатта ұйықтым, содан шашым түсіп қалды нервтан. Үйіңізді де сатып жіберген кез болды, сол туралы айтсаңыз. Маған басында қатты удар болды. Үйді сатып, қарыздарымнан түгел құтыламын деп ойладым. Арзанға беріп жібердім. Ол енді сатқаннан кейін мен қарыздарымнан құтылмадым. Сразу қолға ақша түседі. Оны да салып жібердіңіз. Сол кезде уже андай ойнап шығарамын. Ойнап бүкіл қарызымнан құтыламын. Еще үй аламын. Сол үйді сатқан ақшаны сіз қайтадан салып жібердіңіз ба? Одан ұтылып қалдыңыз? Болдым, да. Әйеліме де даже примерно 1 айдай айтпай жүрген шығармын. Потому что ана үйді алған клиентпен келісіп қойғам. Типа примерно 1 айдан кейін босатып берем деген сияқты. Сосын сол үйде тұра бердік. Олар білмейді. Бірақ менде күн сайын настроение жоқ, енді оны қалай босатам, қалай айтам деген сияқты. Соған 2 айдан кейін, 1 айдан кейін жолдасыма айттым. Короче, үй жоқ енді. Сөйлесек дедім. Сол енді жылады, не істеді, сықтады, біраз қиналды. Бірақ енді айтты ғой, до конца сенімен біргемін, осының бәрінен құтыламыз, бірге емделіп шығамыз, жақсы өмір сүреміз деген сияқты. Поддержкасы өте көп болды ғой.
және әке шешемнің де поддержкасы болып қалды. Өзімнің әйелімді кездестірдім, ол кезде жігіт қыз болып сөйлесіп жүрдік. И әуелі Аллаға, екіншіден сол кісіге рахметімді айтамын да, маған сенім артқанына. Екеуміз сол мен бөлек жүрген кезде некелестік, алып қашып кеттім. И ставкам қоюға маған себепкер болған сол кісі. Өйткені былай болады, жатырмыз енді бір тиын ақша жоқ, холодильникта не нан жоқ, жейтін су да жоқ ішетін. И атынан кредит аламын да, в общем, қойып жүремін ғой. И ол шықпай қалады ғой ше. Ойбай, сол кезде вот уже әрбір адам пиковый точкасы бар да, психология бойынша. Бір қадалатын нүктесі бар. Сол мен қадалатын нүктем болды. И жатырмын ғой, мәссаған кредит алып, өз атымнан әйелім атынан кредит алып қойып жүрдім. Еще ол шықпай қалды. Ертең мен квартирам бар төлейтін, тамағым да жоқ үйде. Мен не істеп жүрмін деген сұрақ қоямын. И сол 20 жасымнан бастап осы қойғаным уже 1,5 жыл болды, 2-ші жылға қадам басып келе жатырмыз. Андай болады ғой. Түңіліп кетемін ғой, не істерін білмей кетемін. И уже депрессивный ойлар дата болып кетеді. Бәрі, может, вообще жоқ болып кетейін ба деген сияқты ше. Енді жоқ болып кеткен деген өзім өміріме қол неметемін. Бір түн бойы жаттым. И шешім қабылдадым да, былай болмайды уже, Ильяс. Сен қандай адам болдың, қазір кім болып кеттің? Натуре енді, ой, натуре демеймін. Мал адаммен тең болып кеттім ғой, былай қарасам. Мен де әлі күнге дейін, вот сөзін шын айтайын, құрметті көрермендер, как будто артынан біреу аңдып жүретін сияқты. Неге? Потому что анда кезінде енді қарызға ақша алған адам, олардың бәрін жауап бердім, но сонда да андай сияқты ше, как будто біреу келіп, я звондап ақша деген сияқты дүние. Әлі күнге дейін мені преследовать қойды, 2 жыл өтті. Оның барлығы посттравматический синдром да. Кезінде өткен өмірінде болған дүниелер сен жүйке жүйені қатты әсер етеді. Сонымен әлі күнге дейін жұмыс істеп отырмын. Шүкірға сразу айтып қояйын, мен бұл дүниеден айырылдым, кәдімгідей реабилитация орталыққа жаттым, психологтармен сөйлестім, и өзімде қазіргі таңда өзім таныстарыма, өзім оқырмандарыма көмектесіп жүрмін. Тегін түрде қазіргі таңда мен кезінде ақыл дүниені алған барлық білімді сол тегін түрде үйретіп көрсетіп жүрмін. Асқар мырза енді қазір ойнамайды, иә? Соңғы рет қашан бардыңыз? Маған бұйырса 1 жыл 2 ай болады. Одан да қойып кетті деп сенеміз енді біз, иә? Әмин. Жалпы лудомандардың психологиясы туралы айтайықшы, қандай болады олар жалпы? Өзіңіз қандай болдыңыз? Сенімге кіру үшін қандай әрекеттер жасайтынсыз бұрын? Енді біріншіден жұрттың бәріне красавчик болып көрінеді. Ешқандай проблема жоқ сияқты. Сөзбен қатырады, іспен жоқ. Уәде бергенде бүгін берем, ертең берем. Бүйтейін деп жатырмын, бизнес пландар бітпейтін бір өтірік. Ананы істейін деп жатырмын, осындай ақша керек, мынаны істейін деп жатырмын. Сосын жаңа не ғой, өтірік көп айту, уәдеге тұрмау. Былайынша айтқанда енді үйде семьяда вообще жоқ болады, игроман. Мен басымнан өткендерді айтып жатырмын. Отбасында жоқпын. Әке шешем тамақ ішіп болғаннан кейін барам. Или бірінші ішіп кетуге тырысамын, потому что мен олар көзіме қарайды да сразу айтады маған. Анау, сен ойнап жүрсің. Бірден біледі ғой енді олар. Сен ойнап жүрсің, қоймағансың, анау мынау сол жерден бастады да, маған ол жақпайды. Шындық батпайды. Шындық дейтін қашанда ауыр ғой. Ол маған қалай айтайын, соны естіп, шындық болса да мен соған ренжимін, көтере алмаймын сол сөздерімді. Сосын енді отбасымда жоқпын, әйеліммен, жолдасыммен манадай сөйлеспеймін. Бір дұрыс темада әңгіме жоқ. Ақша тауып бер, қазір тауып бер. Байғып көрсеткісі келеді, и жеңіл ақша. И интернетта мынау көреді. Мысалы, кезінде менде де көрді ше. Кешіріңіздер деп айтып қояйын. И сол сияқты балалар неше түрлі блогерларды көреді, мысалы, успешный успех деп қазір айтып жатыр ғой, коучтар, соның барлығына оған сене бермеңіздер, оның барлығы негізі маска. Менде де болған дүние ол образ болды, маска болды. Халықтың алдында жүрген блогерлерді қараймын ғой. Жаңағыдай реклама жасап жатады. Менен келсең, типа, жаңағыдай бонус болады, анау, мынау, типа, бесплатно мнение деген сияқты. Оны ойнайтын адамдар жақсы біледі да, игромандар. Соларға мен сендім, ондай кездерде көп болды. Даже сатып алып, солардан ойнатып салған кездерім де болды. Одан бәрі халықты алдау ғой, мошенничество ғой. Ол тек сол жерден тек ақшасын сатып алсаң болды, ол содан кейін ол таный ма, танымайды ма. Оның бәрі лохотрон ғой. Сенбеу керек дейсіз ғой. Вообще сенуге болмайды. Ол көп блогерлерді көп көретінмін мен. Қазір бәрін естіп тастадым андай. Блокқа қойып тастадым. Сол кезде реклама жасап жүрген блогерлер ғой. Қазір оларға мән бермеймін. Мен де білемін да қазір не үшін ойнағанымды. Өзіңіздің басыңыздан өткеннен кейін барлығын түсініп отырсыз. Например, бәрін білемін, системаларын көбісін білемін, Аллаға шүкір. Андайда саған ешкім сенбеген кезде
бір сөйлесетіндей адам керек та саған. Сол кезде мен тек қана дұға жасап бітіру, жұмаға барып, соның барлығы шынымды айтсам миымда, вот ойларымда четко по полочкам қойып берді да. Уже сен оқыған кезде көріп тұрасың да примерно қандай заттарға көңіл аудару керек деген сияқты. И вот діни жағынан тоже көмектеседі деген өзім ойым бар. И қазіргі таңда сол $100 000 қалғаны примерно плюс-минус бір $10 000 қалды ғой. Қазіргі таңда шүкір адал жолдамыз, саудамен айналысам өзім. Тиктоктан да көріп отыратын шығарсыздар. Сол себеп қолдай кетсеңіздер болады, өздеріңіз бауырларыңыз деп та. Шүкір жаймен жабылып келе жатыр. Ең бастысы қадам жасау керек қой. Қазіргі Ильяс қандай? Қазіргі Ильяс 180 градусқа өзгерген Ильяс деп айта аламын. Бұрынғы мысалы 20-22 жастарда бір өтірік хайп кезінде маған ой сухой блатной дегенге де ренжитін. Қазір мен өзім ойындаймын кезде сухой блатной болғанды. Өтірік бір көрсетіп, шіреніп бүйтіп, ол керек емес не екен. Ол кезде енді баламын ғой, былай қарасаңыздар. Ол кезде жауапкершілік менде вот болмайтын. Және тағы да қайталап айтамын, жауапкершілік басты ол прям сызып қоятын дүние да. Жауапкершілік болмайтын. Менен басқасын бәрі кінәлі ғой. Мен ұтылғаныма біреу кінәлі, мен құмар ойын ойнағаныма біреу кінәлі деген секілді. Ал уже уақыт өте келе сана сезімімді дамыта, уже жасында қалай айтсам болады, өмірлік көзқарасын өзгереді ғой. Сол кезде негізі әрбір адам өзінің өміріне жауапты екен. Қазіргі Ильяс даже байқап отқан шығарсыздар, кезіндегі выпустармен қазіргіні салыстырсам кәдімгідей басылып қалғанмын. Неге басылдым? Өйткені өмірде мен түсінгенім ең бастысы адам болу керек екен да. Қалай адам болу керек? Яғни сен тем более ер азамат болсаң, әке-шешемен қарым-қатынасың дұрыс болу керек, өзінің өміріне жауапкершілікті болуың керексің. Сол примерно 500 000 табамын мен. Сөзін шын айтайын. Қиын әрине. 10 миллион өйткені ойлаңыз. Мен любое время 2-3 аптада бір шетелге ұшып кететін. Қарамаймын. Түнде отырып, ол кезде ішіп жүрген кездерім, қазір қойдық қой бәрін. Ішіп отырып, таңғы 3-4 па тәртең өшім тур агентствоға звондап, Дубайға билет алып, шығып кетіп қалдым. Оның барлығын сағынасың әрине. Но сағынғанымен уже өзіңді мына жаққа қарай бұрады екенсің. Жоқ, дәл солай жүруге болады ғой негізі адал жолмен деген секілді. Сағынасың. Екіншіден, қазіргі таңда 500 000 тапсам да, оның дәмі тәттірек. И берекесі бар. Сол 500 000 вроде табым, но шүкір өзіме жетеді, семьяма жетеді, балаға дүниелер алғанға жетеді деген секілді. А кезінде 10 миллион тапқан кезде жетпейтін маған түкте. Даже әке-шешеме сол кезде бар ғой, бәрібір әкеме бір куртка алып келіп үстіне ше, 10 миллион тауып. Хотя болушы еді бір машина алып беруге. Ондай ойлар вообще келмейді ғой кезде, өйткені ол кір ақша да. И Алла тағала. Иә, қалай келеді, солай кетеді. И Алла тағала саған миына дұрыс дүние салмайды екен. Қандай дүниелер сен уже азырып тұрады ғой мына жақта. Шықпал, жекпал, ойбай, көрсетіп қал деген сияқты. Ал қазіргі таңда адал жолмен тауып жатыр ғой. И уже маған Алла тағала дұрыс ойлар береді да. Әке-шешене машина алып бер, бір қуантып қой деген секілді. И уже энергетика ғой бәрі, ақшаның бәрі, видите. Ақшаның негізі дұрыс энергетикасы бар, бұрыс энергетикасы бар. Ауыр энергетикамен келген ақша мен түсінген бір берекесі жоқ. Ұйқың тыныш емес. Постоянно оглядываться жүрсің. Үшіншіден өзің мал болып кетесің. Мен мал болдым. Мен мойындаймын. Адасқан айып жоқ. Ең басты ішіндегі стержень ұстап тұрған мені қанша рет стриф болайын дедім мен де ше. Сөзін шын айтайын. Жетпей кетеді ғой сөзін шыны керек. Мысалы, мына жақта мен кредиттарымда қазір былай. Кредитін жауасың, мына жақта мысалы бір жаққа шыққың келеді. Кредитін жауасың, мына жақта бірдеңке алғың келеді. И сол кезде ішіндегі стержень просто мен именно осы ставканы қойған кезде өз-өзіме сөз бердім да. Өзім Құдайдан қатты қорқатын адаммын. Айттым, егер де тағы да ставка қоятын болсам, бұл мен жолым болмай кетеді деп өз-өзіме. Психологияда да бар ол, өз-өзіне, яғни ант беру, сөз беру. И сол дүние есіме түседі. Ильяс, сен қазір жарайды қоясың, 500 000-ды ұттың дейікші, бір 2 миллион, 1,5 миллион. Но сен уже сол 1,5 миллион стоит ли анна того, что сен қазір алды жолын жабылып қалды деген секілді. Сіз өзгердіңіз ғой? Аллаға шүкір, главный қазір менде ойын жоқ. Ойын жоқ. Ойын жоқ болса, адамның өмірі былайша айтқанда 180 градусқа өзгереді. Ол мен кәдімгі қалай айтады, мен гарантия боламын соған деймін да.
сіздерге көрсетіп отқан Инстаграм желісі болсын, TikTok болсын, YouTube болсын, мына пачка ақша, әдемі өмір, оған алданбаңыздар. Ең бірінші айтар ақыл кеңесім. Өйткені оның бәрі фальш, пыль в глаза да. Ең біріншісі оған алданбаңыздар. Өздеріңізге берік болып, өздеріңіздің өміріңізге жауапкершілік болыңыздар. Екінші, егер де сіздер қазіргі таңда ойнап, сол казино болсын, ставка болсын ойнап жүрсеңіздер, дереу осы видеоны көргеннен кейін бастап бір қадамдар жасаңыздар. Өйткені мен сіздерге былай тікелей сұрақ қойайыншы. Ертең әке-шешеңіз сіздердің, немесе әйелдеріңіз сіздің жаназаңызда тұрғанын қалайсыз ба? Өйткені қалай айтсам болады? Өйткені тәуелділіктің арты 80%-ында адамның қайтыс болуына әкеледі. Үлкен ересек азаматтар да бар. Сіздің балаларыңыздың, Құдай сақтасын әрине, сіздердің балаларыңыздың болашақта сіздің жаназаңызда тұрған қалайсыз ба? Екінші сұрақ. Егер де қазіргі таңда ойнап жүрсеңіздер, дереу тоқтатыңыздар, амалдарын табыңыздар. Қысылмаңыздар, әрине түсінемін. Ұятта қарызды болып, мысалы, ішіндегі проблеманы айту, ұятта сенің тәуелділікте жүргенін біреуге айту. Ұят болады расында да. Бүкіл азартниктің ойында сол мойындамайды ол мен азартникпін деп, жай ермек үшін деп өз-өзін алдайды. На самом деле ол азартник екенін мойындай алмайды. Неге? Потому что ұялады, қысылады. Сол себепті қысылмай, әйеліңіз болсын, жаныңыздағы әке-шешеңіз болсын, айтыңыз. Дереу алдын алыңыз. Психологтар болсын, реабилитациялық орталықтар болсын, алдын алып, қазірден бастап уже өміріңізді дұрыстасаңыз, хоть бір күнде емделмейсіздер, бір жылда болсын, сізді қайтадан алып шығуға болады. Өйткені бұл мынандай яма да, жоқ, яма емес, өтірік айтам, болото да. Сіз міне аяғыңыз кіріп тұр дейік, и все, кіре бересіз ғой жаймен, полностью бат кетпегенше.